Түркістан облысы Ордабасы ауданы Тәкихан атындағы жалпы білім беретін мектебінің 8-ші сынып оқушысы Құралбек Ақбаян. Менің жобамның тақырыбы туған өлке табиғаты. Бұл жоба аясында туған өлкемнің табиғаты мен экологиясына сипаттама бергім келеді. Менің өлкемнің табиғаты өте алуан түрлі, ауасы таза, қызыл кітапқа енген өсімдіктер мен жануарлардың көптеген түрлерін кездестіре аламыз. Жануарлармен туған өлкемде 4 түрлі түйеден басқа жануарлардың барлығын кездестіруге болады. Онда ауыл тұрғындары үйлерінде баптап бағып өсіреді. Соның ішінде Қазақстанның қызыл кітабына енген жануарлардың көбін кездестіруге болады. Мысалы ретінде жасыл құрбақа бізде Арыс өзенінен кездестіре аламыз. Ерте көктем болған кезде су көбейіп, кейін біраз уақыттан соң су азайған кезде көп жерлерде осы жасыл құрбақаны кездестіре аламыз. Жасыл құрбақа Қазақстанда кең таралған қос мекендердің бірі болып табылады. Ал және де бізде дала тасбақасы бізде осы Арыс өзенінің батыс жағалауындағы қырлардан кездестіре аламыз. Дала тасбақасы қазіргі кезде көбіне Орта Азиялық тасбақа деп те атайды. Жобаның тақырыбы туған өлке табиғаты. Мен осы жоба барысында өзімнің өлкемнің экологиясымен табиғаты туралы кішкене сипаттама бергім келеді. Менің өлкемде қызыл кітапқа енген өсімдіктердің алуан түрлері көптеп кездеседі. Оның ішінде қызыл жыңғыл кіреді. Қызыл жыңғыл бізде Арыс өзенінің маңында орналасқан. Арыс өзенінің маңында қызыл жыңғылдан басқа жидектер де көптеп кездеседі. Қызыл жыңғыл бізде бұрындағы апамның айтуы бойынша қызыл жыңғыл бізде осы Арыс өзенінің маңында көп кездескен және бұл жерде орман болды деседі. Кейіннен Арыс өзенінің экологиялық балансына байланысты және де осы ауыл тұрғындарының жылу ретінде пайдаланғанына байланысты қызыл жыңғыл азайып кеткен болатын. Бірақ қазіргі таңда оны қайта қолға алып, орман шаруашылығы қайта оны қолға алып, қызыл жыңғылды ары қарай сақтап қалудың маңызын қарастырып отыр. Оның ұзындығы 375 километр алып жатыр. Және бұл Ақсу Жабалғы қорығынан Қаратау Алаш маңдарынан өтіп біздің ауданымызға Дария өзеніне барып келеді. Әнімнің биін тапқандай, қамысым гүлдің сағындым, шын берген ақын айтқандай, дауысын төлдің сағындым. Көшкеруін қалада өрле өсмейлі, ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Ауылдан көшсең көшкеруін қалада өрле өсмейлі, ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Қалаға жедел жетіппіз, артынан жүріп арманның ауылдан шығып кетіппіз. Арайым түгі баспаным, араласамдай жер-жерді, атозған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Арайым түгі баспаным, араласамдай жер-жерді, атозған ауылдастарым, сағынып жүрмін сендерді. Қонатын гүлдің бетіне түнгі аспанның дау сағындым, түнейтін соның шетіне құрдастарым дау сағындым. Жусаны жұпар ауылмен көшемнің шаңын сағындым, ағайын туыс бауырмен шешемнің шайын сағындым. Жусаны жұпар ауылмен көшемнің шаңын сағындым, ағайын туыс бауырмен шешемнің шайын сағындым.
айда осын төлдің сағындым.